Достар, достар, қалайсыңдар? Достар, бүгінгі күн керемет болып тұр. Және де бүгін біз балық аулауға келдік. Менің әкем ана жерде отыр. Қазір біз балық аулауға баратын боламыз. Кеттік. Достар, қараңдар, анақтағы орман әдемі болып тұр ше. Иісі күшті. Менің тәтем ана жақта балық аулап жатыр. Достар, міне мен қармағымды салып қойдым. Енді күтіп тұрмын, қалсам балық аулап. Бірақ та жай сөйлеу керек. Потому бәрі қашып кететін болады. Қараңдар, жаңа біз мынандай ракушканы тауып алдық. Бірақ та басқа жағында, ойбай, басқа жағында қорқып тұрмыз. Мынандай трещина бар. Мынаның ішінде не екенін білмейміз. Қараңдар, палкамен қозғатып тұрмыз қорыққанымызда. Мұны біз қазір суға тастаймыз ба или ашып көрейік па, білмейміз. Ашып көрсек, біз ашып көрсек сіздерге көрсетеміз. Ашып көрсете алмасақ, енді суға апарып салып тастауы мүмкінбіз. Біз, короче, аша алмағаннан қинамайық деп суға апарып қойып кеттік. Иә, сол ғой. Біз кішкентай нанды, короче, осылай бөліп алдық. Кішкентай кішкентай ғана Наил екеуміз. Сосын осыны суға лақтырдық. Ана жер сізге көрінетін шығар, білмеймін, көрінбей ма. Бірақ ана жақта кішкентай балықтар жеп жатыр, короче. Кішкентай кішкентай өздері. Оны аулауға келмейді ау деймін. Бірақ та біз нанды лақтырып жатырық, бүйтіп бүйтіп. Кішкентай кішкентай, олар жеп жатыр барлығы таласып. Оппана, бәрін болдық. Балықтар негізі көп болады. Әйтеуір біз осындай бір балық аулап алдық. Біздің папамыз аулады. Жаңа біз қуанып кеттік қой. Міне мына жерде су бар, суға жіберейік. Ой, ойбай, жүзіп жатыр. Мынаны қараңыздар. Осыны әйтеуір ұстадық қой, мә. Міне біз ұстаған балық. Бұлар әлі кішкентай, біз жеу үшін біз оны аяп тұрмыз, сондықтан оны қайтадан жібереміз. Алу керек. Қоқанмен. Давайте кішкентайын алып көрейік. Ойбай! Достар, нереально кішкентай. Бұлар қорқынышты. Давайте Бүйтейік та сумен Аха. төгейік. Сумен төгіп жібереміз. Вау, ана кетеді. Қараңыздар. Ойбай, ей, кетпеді ғой. Кетпейді. Әкел, қазір бүйтіп алып жіберейік енді бәрін. Уау. Достар, біреуін кетіргіздік. Ойбай, мыналар. Мен қорықпаймын сендерден. Ана сумен ағыза Ананы. салайық. Достар, бәрі кетті, пока. Пока.